баяндап беріп талап етеді. Ал шәкірті болса, әрмен қарата ізденеді өзі. Ізденеді. Өзі іздену арқылы білік, білім дағдысын қалыптастырады. Ал мұғалім болса, сол ізденуге қамқоршы болу керек. Енді біз айтып отырмыз ғой, қазір жаңағы әлемдік стандартқа сай білім беру, немесе бәсекеге қабілетті жеке тұлға қалыптастыру деп айтып отырмыз. Қазіргі оқыту жүйесіндегі жаңаша мазмұн жас ұрпақтың әлемдік сапа деңгейіндегі білім, білік негіздерін меңгеруінің басты саны болып есептеледі. Тұлғаға бағытталған білім оның жан-жақты дамуына ықпал етеді. Психологияда дүние есігін ашқан әрбір сәби қабілетті болып туылады. Оның әрі қарай дамып жетілуі тәрбиешіге байланысты делінген. Демек, оқытушы мен оқушының арасындағы ынтымақтастықтың негізінде біз оң нәтижеге қол жеткізе аларымыз сөзсіз әрине. Олай болса, оқытушы педагогикалық ізденіспен озық технологияның әдіс-тәсілдерін аса жоғары бағамен қолдана білгенде ғана біздер шәкіртіміздің жүрегінен орын таба аламыз деп есептейміз. Және мұна бүгінгі республикалық 45 минут газетінің редакциясының алқасымен бірге өткізіп жатырған республикалық семинар ұйымдастырған ұйымдастырушыларға, Сымбат жеке мектебінің әкімшілігіне, редакциядан келіп отырған сіздерге үлкен алғысымды айтамын. Және 45 минут деген газетіңіз, ол сайтыңыз айтып отырсыз, 40 мың неге жетті деп. Ол үлкен жұмыспен, үлкен жаңағы жауапкершілікпен жұмыс ізденудің арқасында ғана нәтижеге жеттіңіз. 50-ден 40-қа жету деген ол үлкен жұмыс, жауапкершіліктегі жұмыс деп, жұмыстың нәтижесі деп айта аламын. Сіздерге көп-көп рахмет. 40 мыңнан 2 есеге көбейіп 80 мың болсын сіздің оқырмандарыңыз жаңағы сайтыңыздың. Және біздің мұғалімдеріміз бір-бірімен айтамыз ғой, біздер әрбір сабаққа барғанда ол жаңағы 30 жыл еңбек өтілі болсын, 20 жыл болсын, 2 жыл болсын, әрбір сабақтан өзіне алатыны болады. Жаңа сіз айтып тұрсыз ғой, жаңағы бір мұғаліммен бізде сондай айтыс болып, тартыс болып деп, ол өзінің сабағына алғаны сіз қуанбайсыз ба деп айттыңыз ғой. Мен әрине сол сіздің сөзіңізді қолдағым келеді. Мысалға біздің Ақтөбе қаласындағы, мысалы осы Сымбат жеке мектебінің мұғалімдерінің жаңағы іс тәжірибесімен бөлісіп, оның өзінің сабағында жаңағы бөлісіп, оның сабағына жүзеге асырып жатса, әрине біз қуанамыз. Сондықтан мен енді сөзімнің аяғында қорыта айтатыным, мұғалімдер біздер тек ізденудің арқасында, ізденістің арқасында ғана білім өзіміздің шәкіртіміздің әрбір шәкіртіміздің жүрегінен орын тапқанында ғана біз нәтижеге қол жеткізе аламыз. Ол нәтиже дегеніміз үлкен олимпиадаларда, байқауларда орын алу және өз еңбегімен біз өз білімімен және де жаңағыдай осы үлкен нелерде өзіміздің іс тәжірибемізбен бөлісу әрине. Сондықтан сіздерге мен тілейтінім тек сәттілік, ізденушілік, білімді да, білікті, дарынды шәкірттеріңіз көп болсын деп, қай облыста болмаса көп болсын деп тілеймін. Келесі жоспарға сәйкес мектептің әдістемелік жұмысын тереңірек Гүлнар Советқызы таныстырды. Сегодня я хотела в своем докладе рассказать о достижениях нашего педагогического коллектива за данный год. Как известно, меняются времена, и меняемся вместе с ними мы. Новое время диктует новые правила. Современная школа уже не такая, которая была, которой мы учились раньше. Другими стали ученики. Новое время требует новых знаний. Современный учитель должен обладать высокими человеческими, профессиональными качествами, быть открытыми к получению новых знаний. Кроме того, уметь творчески работать, критически мыслить и постоянно следить за профессиональным ростом. Учитель современной школы – это личность, которая взяла в себя все лучшее из морального опыта человечества и, постоянно развиваясь, совершенствует свои профессиональные качества. Наш педагогический коллектив школы работает над единой методической проблемой – повышение мотивации учения и качества знаний учащихся путем внедрения в учебно-воспитательный процесс современных образовательных технологий. В школе работает 37 педагогов,
из них имеют стаж педагогической работы свыше 20 лет 12, свыше 10 лет 17, свыше 5 лет 6 педагогов, свыше 1 года 2 педагога. Имеет квалификационную категорию высшую 12 человек, первую 9, вторую 10, без категории 6 человек. В нашей школе традиционными, как и в любой школе, является проведение предметных недель, которые вы видите. Тіл ұлттың аса үлгісі, білімдің келешегі жарқын, это неделя естественно-математического цикла, городской семинар, мастер-класс у нас проводит учитель технологий Базубаев Махмед Казбекович. Значит, тема семинара была «Благодарен Балашак Каграу». Также недавно на предыдущей неделе, с 14 по 18 апреля, проводилась неделя учителей начальных классов на тему «Жана Алем», «Жана технологии ЖТСГ». Кроме того, что в нашей школе проводятся предметные недели традиционные, наши учителя участвуют в различных конференциях и семинарах, таких как, например, у нас первые республиканские педагогические чтения работников образования, участвовала от школы 3 педагога, из них 1 учитель провел мастер-класс, был награжден грамотой, и 3 учителя все были награждены сертификатами от Республиканского акционерного общества «Орлео». Следующее у нас хочется отметить конференции, в которых участвуют наши учителя. Это республиканская конференция «Современная парадигма образования», учебник, теоретические и методологические основы. Здесь вы видите учителей, я могу не называть. Следующая республиканская конференция «Инновационные процессы в образовании». Это 3-я республиканская конференция. Она проводилась Центром обучения и развития города Астана. Наши учителя постоянно работают с данным центром и занимают определенные места, берут благодарственные письма от данного центра. Следующее достижение вы видите здесь у нас тоже республиканские конференции, инновационные процессы в образовании. 2 учителя принимало участие, получили сертификат и Албасхат. Макова Нушата Мангосовна, Насурова Замзагуля Сагинбаевна. Ну и последним здесь хочется отметить участие наших учителей в республиканском тоже 45 минут КЗ, редакции. Это Жана Балим Жана Гасар. Здесь 2 учителя у нас тоже принимало участие и тоже получили сертификаты. Следующий. Так, теперь на данном слайде я хотела предоставить вам небольшую информацию о участии наших учителей в конкурсах. Здесь вы видите дипломы и грамоты учителей. У нас от школы принимало 20 учителей в международном конкурсе «Мультимедиа в образовании. Современный подход» при помощи интернет-ресурсов. И вот такие результаты у нас есть. Первое место 7 учителей заняло, второе место 6 учителей, третье место 8 учителей. То есть все учителя здесь направлены на конкурс презентации уроков и конспекты уроков и были награждены данными результатами. Следующий конкурс, мне хочется отметить, это республиканский конкурс учителей Улагат Стас. В данном конкурсе принимал участие 7 учителей. И тоже вы видите следующие результаты. У нас есть и первые, и вторые, и третьи места. Все 7 награждены дипломами. Следующим достижением является заочная педагогическая олимпиада, проводимая областным научно-методическим центром по линии Дарвин. Здесь 4 учителя по предметам история, биология, география участвовали в данной олимпиаде и тоже заняли все призовые места. Так, следующее достижением является 2 учителя, вы видите на данном слайде. Это Джаберденова Рустам Сабиржан, учитель истории. Она принимала в областном конкурсе «Знание закона требований времени» на лучшую разработку урока по предметам основам права и заняла 1-е место. И также Бахбек Казбекович, это учитель технологии, он принимал тоже участие с учащимся Имашевым Бекзатом в конкурсе, областной конкурс творческих проектов для преподавателей технологии Шагармашлык Жубану Хорвам. Здесь ученик Имашев Бекзат занял 1-е место. Следующие конкурсы, конечно, у нас учителя не только участвуют в областных, республиканских, международных, но и также участвуют в городских конкурсах. Так как были 2 учителя в этом году, они участвовали в конкурсе Уздуксалах городском и заняли тоже 3-е место, и
учитель Нурлан Казагурсезов, учитель географии, она, значит, была награждена грамотой от городского научно-методического центра. Наши учителя постоянно работают не только над участием во всех конкурсах, выпусках методических пособий также. Поэтому здесь вы видите все методические пособия, которые выпущены за вот данный период. Это Кожина Гульнар Мусабековна, Кунерда Аралшин Тілі, Қазақ тілі пәнінен Жизойын Жаназилова Айнагүл Маратовна, дамыту оқыту технология бойынша сабақ ашу сабақтар Жаназилова Айнагүл Маратовна, жаңа технология сабақтар қолдану Нұрметова Айгүл Сагидуллақызы, Таңсықбаева Руксарбаевна, Утежаева Риза Максимовна, использование элементов методики Гранкина на уроках русского языка Дербисайна Зина Куанышевна, использование информационно-коммуникативных технологий на уроках математики Абдуллина Женя Бакетовна, жаңа технология сабақта тиімді пайдалана Жулдары Макова Нұршат Аманбосовна, Насумова Занзагүл Сагидбаева Жанар Жайюргенқызы. Применение информационно-коммуникативных технологий на уроках в начальной школе Игнатова Наталья Артуровна, Жуманединова Жажа Сухаревна, выпущен этот пособие через наш республиканский 45.kz. Так, следующие у нас, вы видите, электронные среды, которые выпустили наши учителя. Это электронные среды по материалам у нас выпущены, значит, лучший урок 2013 городского научно-методического центра и Жаназилова Айнагүл Маратовна через, значит, областной центр выпустил электронную среду Сават Ашу Савахтар. Следующее вы видите, Дербисайна Зина Куанышевна, она выпустила 2 электронные среды, использование элементов методики Гранкина на уроках русского языка и классная работа по предмету современных условий. Следующим хочется отметить, что наших учителей поощряет работу наших учителей не только сама школа, как вы знаете, на всех мероприятиях, но и также знает наших учителей городской научно-методический центр, областной научно-методический центр, акимат города и даже Министерство образования. Такие учителя у нас были награждены своеобразными благодарственными письмами и грамотами. Жаназилова Айнагүл Маратовна, Мулбаева Сайгур Сагиновна награждена городским научно-методическим центром. Следующие учителя вы видите. Давибегенова Рустам Сабиржановна, она получила грант Акима города и, значит, была награждена благодарственным письмом и денежным сертификатом. Дальше вы видите учитель Утежанова Риза Максимовна. Здесь она тоже была награждена грант, значит, учителей казахского языка и денежная премия. Ну и Пашкинбаева Гульнар Советовна, она была награждена грамотой Министерства образования, науки и Республики Казахстан. Следующее хочется отметить, быстро я просто скажу, что наши учителя, помимо того, что мы в конференциях и так далее, все, что перечислил, участвуем, наши учителя даже, значит, публикуют свои уроки в журналах, работают с учащимися для того, чтобы опубликовать их работы в журналах. Вот такие журналы вы видите. Это, значит, у нас научный вестник столицы, мир научных исследований, зертевший исследователь, учителя я не буду называть, вы видите сами. Таких уроки учителей выпущены в журналах, подписку на которую мы все учителя и делаем каждый год. Канат Гульназия Амадыгурна, Нурлан Казагурсезов, Пашкинбаева Гульнар Советовна. Дальше областной газете «Устаз», Бастауш Сыныпта Охту, биология Казахстан мектебінде, химия Казахстан мектебінде. И кроме этого всего, что мы сказали, последнее я хочу подытожить то, что наши учителя участвуют также в экспериментальной инновационной работе. Как вы видите, в 2013 году была завершена работа по исследовательскому проекту на тему пиар-технологии в образовательном процессе «Инновационный аспект». В нем принимало участие 9 учителей школы. По результатам эксперимента был выпущен сборник и награждены 3 учителя за профессиональный подход и по внедрению инновационных технологий в управленческую деятельность и активное участие в областном семинаре. Следующее хочу сказать, что второй эксперимент у нас тоже был на нашей базе. Он шел параллельно к первому. Но здесь принимали учителя естественно-математического цикла. Он назывался «Архитектура информационно-образовательной среды, ориентированная на самостоятельную деятельность учащихся». По результатам областного семинара были выпущены 2 электронные среды
и награждены самые активные педагоги школы. Ну и так, можно сказать, подвести итоги. Вот за данный учебный год у нас, значит, проведены 3 предметные недели. Значит, ведется мастер-класс на базе нашей школы. Учитель технологии Базукаев Махмед Казбекович проводит этот мастер-класс. Учителя участвовали в различных конкурсах, 14 конкурсов всего, 33 призовых места, 3 сертификата участия, международных 20, республиканских 11, областных 3, городских 2. Участие школы в конференциях всего 5, республиканского 4 конференции, областная 1 конференция. Кроме того, участвуют учителя республиканских педагогических чтений, 3 учителя, 1 провел мастер-класс, грамоту взял, 2 учителя награждены благодарственными письмами и сертификатами. Выпущены 8 методических пособий, 5 электронных средств и опубликованы в средствах массовой информации 11 публикаций в республиканских научных журналах. С такими достижениями наш юридический коллектив, можно сказать, уже завершает учебный год. Такие достижения. Спасибо. Рахмет. Біздің әдіскердің 1 жылдық жұмысының қорытындысы, өздеріңіз көріп отырсыздар, біздің үкіметтің мектебіне қарағанда жеке мектептің толық мүмкіндігіміздің бар екендігін, мұғалімдердің соның ішінде өзінің шығармашылық белсенділігін, ізденімпаздығын, барлық жұмысын сіз көріп отырсыздар. Сондай мүмкіндік ол бізге мектепте қарастырылып отыр. Біздің ол қатты ризашылығымызды білдіреміз мектептің құрылтайшысы Тасыбаева Рабиға Мұхитқызына. Себебі ол кісі бізге осындай жұмыс жасауымызға толық мүмкіндік жасады.